Air Alger компаниясының ұшағы Малидің Гао қаласынан 70 шақырым жерде апатқа ұшыраған. Алжирлік лайнердің сынықтарын екі француз атқыш ұшағы тапты. Бұл ақпаратты Францияның қорғаныс министрлігінің өкілдері ресми растап отыр. Әртүрлі ақпарат көздері бойынша әуе кемесінде 116 не 119 жолаушы мен 7 экипаж мүшесі болған. Олардың барлығы қаза тапқан. Соңғы мәліметке сәйкес ұшақта 16-дің азаматтары болған. Ал екі ұшқыш пен экипаж мүшелері испандықтар. Буркина-Фасо астанасынан ұшып шыққан лайнермен байланыс көкке көтерілгеннен кейін 50 минуттан соң үзілген. Air Alger әуе компаниясы өкілдерінің мәлімдеуінше апатқа ұшыраған ұшақ экипажы айналаның нашар көрінуінен басқа әуе кемесімен соқтығысып қалмасы үшін ұшу бағытын өзгертуді өтінген. Қазір біздің елдің сыртқы істер министрлігі лайнерде Қазақстан азаматтарының бар жоғын анықтауда.